Елімізде аудандық маңыз бар және қалалар және ауылдық округтер әкімдерін сайлау науқаны жалғасып жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысынан кейін енді атыраулық депутаттар ауыл әкімдерін сайлауға мүмкіндік алды. Жалпы облыс бойынша әкімдікке сайлануға 214 үміткер қатысты. Олардың ішінен 71 ауыл әкімі және бір аудандық маңызда қала әкімі сайланды. Дауыс беру пункттері Атырау қаласында және аймаққа қарасты 7 ауданда ұйымдастырылды. Атырау облысының Махамбет ауданына қарасты 10 селолық округ бар. Бүгін аудан орталығында жергілікті депутаттар дауыс беру арқылы осы елді мекендердің жаңа әкімдерін сайлады. Үміткерлікке әр ауылдан 3 азамат ұсынылған болатын. Дауыс беру барысын жіті қадағалаған аудандық аумақтық сайлау комиссиясы мен тәуелсіз байқаушылар сайлау науқаны өз дәрежесінде өткендігін, әділ болғандығын айтады. Аудандық мәслихаттың 12 депутаты халық қалаулылары ретінде таңдауларын білдірді. Алынған бүлетендердің ішінде бәрі де жарамсызы болған жоқ. Комиссия өз жұмысын ережеге сай жүргізді деп есептеймін. Округ әкімдерін сайлау бүгін өз дәрежесінде өтті деп есептеймін. Ешқандай заң бұзылушылық болған жоқ, түсінбестік болған жоқ. Сайлау қорытындысы бойынша ауданға қарасты ауыл әкімдері 20%-ға жаңарды. Демек, екі әкім жаңадан сайланды, қалған 8-і елесін басқаруға лайықты деп танылып, қызметінде қалдырылды. Саяси тартыста жолдан тайғандар болса, жасалған таңдауға өкінішті емес, керісінше бірін-бірін құттықтап жатты. Себебі олар, жасалар іс бәрімізге ортақ, ол ауылды көркейту дейді. Көп-көп рахмет. Сайлау алды бағдарламамызды ұсынып кезінде бергенбіз. Соған кезде кандидатқа тіркеді барлық үміткерлерді. Мен де бүгінгі сайлауда мен жеңіске жетпей қалдым деп өкінбеймін. Менімен бірге баламаға түскен адам білікті маман, көп жылдан бері жұмыстар жасап келе жатыр. Енді болашақта бірлесіп жұмыс істейміз деп білем. Қазіргі кезде ауыл бюджеті жергілікті әкімдіктің басқаруына берілді. Демек, ауылдың көркеюі әкімнің қолында. Ол ауылдағы тірлікті жақсартуға барын салуға тиіс. Себебі әкімдер тек 4 жылға ғана сайланады. Батырбек Қуандықұлы, Өнербек Жаңабаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.